Badam su koymasından zansız balık avlamak bolğandar anıqtaldı. Belgilengen mölçerden artık balık avlap, ekologiyaga ziyan keltirgendir Taza Kazakstan jedel profilaktikalık şarası barısında kurukталган. Ekologiyalık hukuk buzuşuluklarda aldın alu jane jolun kesuge bağıtталган şara ayasında polizia kızmetkerleri ekologiyalık departamentimen birlese otırıp reydtik tüsünürme jumıstarın jürgüzdü. Аптап ыстықта жанына сая іздеп, жағажайларды жайлаған жұртшылық тазалық нормаларын сақтауы тиіс. Күл-қоқыстан көз ашпайтын өзен көл жағалауларының шамадан тыс ластануы, бейберекет балық аулаушылардың көбеюі үлкен экологиялық мәселеге айналып отыр. Осы орайда қолға алынған Таза Қазақстан жедел профилактикалық іс-шарасы жалғасын табуда. Шымкент қаласы полиция департаменті мен экология департаменті бірлесе отырып, Бадам су қоймасы маңындағы келушілерге түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, ескерту жадынамаларын таратты. Ағымдағы жылы 26 шілдеде бастана республика көлемінде таза Қазақстан іс-шарасы өтуде. Іс-шараның негізгі мақсаты мына экологиялық құқық бұзушылықтар мен алдын алу, анықтау жолын кесу болып табылады. Бүгін мына іс-шара барысында мына Бадам су қоймасы аумағында мына экология департаменті қызметкерлерін бірлесіп рейдтік шара өткізіп жатырмыз. Рейдтік шараға мына еріктілер, мына волонтерлар тартылды. Іс-шара барысында осы жерде тұрғындар мен келген қонақтар мен мына түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Түсіндіру жұмыстары жүргізу аясында мынау келген су айдындар аумағында мынау қоқыстарды тастамау, тазалық сақтау, мына шыққанда карантин кезінде карантин талаптарын бұзбау жөнінде толыққанды түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Шара аясында барлығы 412 әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Бадам су қоймасының жағалауын жалға алушы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де тазалыққа немқұрайлы қараған. Экологияға залал келтіргені үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Аталған шараға экоеріктілер де белсене атсалысуда. Аптасына 2 рет өзен көл жағалауларын күл-қоқыстан тазартуды қолға алған еріктілер ісі көпке үлгі болары сөзсіз. Ал табиғатқа төніп тұрған қауіп жайында эколог мамандар тынбай дабыл қағуда. Рейдтік іс-шаралардың негізгі мақсаты демалыс орындарында су объектілерінің бойында демалушыларға табиғатты қоқыспен ластамауды насихаттау. Өзіңіз көріп отырғаныңыздай мына Бадам бойын жағажайдың барлығы қоқыспен ластанған. Бұл қоқыстың барлығы демалушылар алып келген. Бұл осы аумақты ластап қоршаған ортаға зиян келтіруде. Бүгін міне экология департаменті, полиция департаменті бірлесіп бұл жерде демалушылар арасында түсіндірме жұмыстары жүргізілді және жаңағы қоқыспен тазалау жұмыстары жүргізілді. Әр демалыс күндері осындай рейдтік шаралар жүргіземіз. Қала тұрғындарына айтарым, жаңағы табиғат бұл өзіміздің үйіміз, болашағымыз, сондықтан әр қашанда жан-жағыңызды демалған жерлеріңіз айналасын таза ұстауды сұраймыз. Карантинге қарамастан өзен көлдердің жағалауында демалушылардың қатары көп. Демалып қана қоймай тұрмыстық қалдықтарды қаптатып, табиғатқа зиян келтірген. Аттап бассаң шыны бөтерке мен пластикалық күл қоқыстар. Ұзақ жылдар бойы жер астында жатса да, жойыла қоюы екі талай мұндай қалдықтар көбейсе, жағдайдың ушыға түсері анық. Кемел болашақтың кепілі таза табиғат екені даусыз. Ал табиғатты аялау әрбір адамның азаматтық борышы. Арайлым Әріпбай, Нұрғиса Алтынбай, Айға қоғамдық телеарнасы.